Ассалаумағалейкум, батырлар! Баршаларыңызға қайырлы күн. Сіздермен мен, Жеңіс Нұрбай. Достар, біз бүгін өзіміздің екінші нүктеміз Майлина 79/1-ге келдік. Осында тұрған автотұрақта тұрған автокөліктерге шолу жасайтын боламыз. Дәл қазір сіздерге бізде жаңа жылдық скидкалар сұмдық жүріп жатыр. Сондықтан сіздер үйде жатып, шай ішіп отырып көріп, бірден алуға келсін деп біз сіздерге мини шолу түсіреміз. Ендеше кеттік, біздің арнамыздан алыстамаңыздар. Чу! Достар, сіздердің естеріңізге сала кетейін, біз осы 3 күн алдын бұрын осы автотұраққа шолу түсірген болатынбыз. Сол 3 күннің ішінде не деген обновление болды, яғни көптеген жаңа түсірілімдер болды. 15 шақты автокөлік бізге келіп түсті, соларға шолу жасайтын боламыз. Дәл қазір кеттік, ендеше бастайық. Бірінші автокөлік ол бізде Hyundai Accent, бағасы 5 миллион 200, жылы 2015, қозғалтқыш көлемі 1,6, 6 сатылық, автоматты қорапта, бағасы 5 миллион 200. Ары қарай кеттік. Ары қарай барлығымыздың сүйіктіміз ол Toyota Camry. Бұлсыз ешқандай автотұрақ автотұрақ емес қой. Бұның бағасы 9 миллион 390, жылы 2014, қозғалтқыш көлемі 2,5, жағармайы бензин, алдыңғы жетекті автоматты қорабымен ағайын. Баршаларыңызды осы Camry жаурап мынандай күнде күтіп тұр. Ендеше алуға асығыңыздар. Ары қарай Subaru Legacy, бағасы 5 миллион 380 мың, жылы 2009, толық жетекті автокөлік іздесеңіз дәл осы Subaru'ды алуға болады. Қозғалтқыш көлемі 2,5, жағармай бензин ағайын. Ары қарай Toyota Camry 45, қозғалтқыш көлемі 2,4, бағасы 6 миллион 690, жылы 2010 ағайын. Бір ескере кететін жайт, автокөліктің құралған елі европеец деп айтамыз баршамыз. Мінекей достар, баршаларыңызды осы Camry күтеді. Бұл автокөлік бізге кеше ғана келіп түсті. Алуға асығыңыздар. Кеттік, Серега. Ары қарай Chevrolet Cruze автокөлігі, бағасы 3 миллион 600, қорабы механикалық қорапта, жылы 2013 ағайын. Баршаларыңызды күтетін болады. Алдыңғы шанақты және де жағармайы бензин, естеріңізге сала кетейін, достар, кеттік. Ары қарай Kia Cerato, бағасы 5 миллион 500, жылы 2014, қозғалтқыш көлемі 1,6, жағармайы бензин ағайын. Алдыңғы жетекті автокөлік, жағдай өте жақсы. Мінекей бір көзбен қарағаннан ақ білініп тұр ғой. Күн суық, что-то, Серега, е? Поехали. А снимаешь уже? Ары қарай, достар, бөлек айтып кететін автокөлік ол бізде Lada Largus автокөлігі, бағасы 3 миллион 50, жылы 2017 жылғы ағайын, ескі автокөлік емес. Және де 5 орындықты кімде кім немесе 7 орындықты бірдеме тасуға болсын, өзіңіздің кәсібіңізге болсын автокөлік іздесеңіз, осы Largusты келіп алсаңыз болады. Бұл автокөліктерді сіздердің естеріңізге сала кетейін, без первоначалки алса болады, яғни алғашқы төлемсіз осы автокөліктерді біз сізге алуға көмектесетін боламыз. Сіздерді күтеміз ағайын. Бұндай ешқандай автосалонда сізге ешқандай автосалон бұндай жеңілдік жасап бермейді. Сондықтан да бізге келіңіздер. Біздің мекен жайымыз Майлина 79/1. Чу! Эх, Серега, без первоначалки болса осы автокөлік мен де аламын ғой, что-то, э? Э? Жаңа жылға өзіме де подарка қылып. Болды, кеттік. Оформить етейік. Бізде Шкода Суперб келді. Мынандай универсалды шанақта, достар, жылы 2013, бағасы 4 миллион 390, 1,8 автоматты қорапта ағайын. Баршаларыңыз асығыңыздар. Camry-сіз кете алмаймыз ғой ағайын. Camry-ді бір көрсетіп кетейік. Toyota Camry, бағасы 3 миллион 50, 2001 жылғы 25-тік кузовта ағайын. Мінекей сіздерді күтетін болады. Қозғалтқыш көлемі 3 литрлі газ бензин. Күн суықта жүрміз осылай. Сіздердің қамдарыңыз ағайын. Кеттік. Ары қарай Kia Cerato, жылы 2017, бағасы 4 миллион 800, 1,6-лық қозғалтқыш көлемімен, автоматты қорабымен ағайын. Қара түсімен ағайын. Сіздерді күтетін болады. Кеттік. Ары қарай бізде S-класс Mercedes-Benz 320, яғни кабан деп айтамыз барлығымыз, 140-тық кузовта. Қозғалтқыш көлемі 3,2, қорабы автоматтық, жылы 1991 жылғы, бағасы 3 миллион 500, ағайын. Мінекей, легенда. Осы автокөлікті ұнататындарыңыз болса, келіңіздер, сіздерді күтіп тұр. Кеттік, Серега. Ары қарай Chevrolet Cruze, жылы 2013, қорабы автоматтық, 1,8 қозғалтқыш көлемімен, бағасы 4 миллион 490, ағайын. Мінекей, дәл осындай универсалды шанақпен автокөлік сіздерді күтіп тұр. Күтіп тұр ғой, иә, родной, иә? Все. Мінекей, достар, біздің бүгінгі автотұраққа деген шолуымыз өзінің аяғына да келіп жетті. Біздің мекен жайымыз Майлина 79/1 және де Сүйінбай 187/2. Сіздерді осында күтетін боламыз. Мен емес, мына автокөліктер сіздерді күтетін болады, ағайын. Алуға асығыңыздар. Бізге келіп жатқан сатып алушылар өте көп, сондықтан да сізде үйде жатып құр қалмай, осында келіп автокөліктерді көріп, несиеге және де наличкаға алсаңыз болады. Бізде жаңа жылдық скидкалар болып жатыр. Болды, мінекей, баршаларыңызға сәттілік, сау болыңыздар. Тұлпарларыңыз сынбасын, ағайын. Сіздермен болған мен, Жеңіс Нұрбай. Келесі кездескенше.